Бүгін Атырау облысының Махамбет ауданында Жайық өзенінің екі бетін жалғайтын жаңа көпір қолданысқа берілді. Бұл маңызды стратегиялық нысан халықаралық Атырау-Орал тас жолының бойында орналасқандықтан алдағы жылдары Ақтөбе-Атырау-Астрахан тас жолындағы көлік қатынасында біршама жеңілдететін болады. Сонымен қатар бұл жоба өңірдің көлік инфрақұрылымын жақсартып, елді мекендер арасындағы қатынасты жақындатуға мүмкіндік береді. Жайық өзеніне салынған 7-ші автомобиль көпірінің ұзындығы 660 метр. Жалпы құны 9,5 миллиард теңге. Оның 6,5 миллиарды жергілікті қазынадан. Халықаралық қарым-қатынастарды, соның ішінде туризмді дамытуға, жалпы азаматтардың бір-бірімен араласуына үлкен септігін тигізетіні сөзсіз. Бұл мәселелердің мүмкін болғаны еліміздегі тұрақтылық жағдайы, қоғамдық келісім жағдайы және елбасының жүргізіп отырған саясатының барлық атыраулықтардың, барлық қазақстандықтардың қолдауының арқасында болып жатырған істер. Жаңа өткелдің халықаралық тасымалмен айналысушылар үшін де, аудан халқы үшін де маңызы зор. Өйткені Жайық өзенінің екі бетіне орналасқан 40 мыңға жуық тұрғыны бар ауданда бірде бір өткел жоқ. Көптеген жылдар бойы осы өзеннен өте алмай халық үлкен зардап шегіп еді. Енді осы бүгін арманы орындалып, мына Еуропа мен Азияны қосып, Махамбет ауданының тұсынан осы үлкен көпір мына қолданысқа беріліп жатыр. Бұл енді халықтың үлкен қуанышы. Көпірдің жобасы өңірдің географиялық ерекшеліктерін ескере отырып, арнайы жасалғандықтан Жайық өзенінің ластанбауына және су жәндіктерінің зардап шекпеуіне де мүмкіндік береді. Сонымен қатар ішкі инфрақұрылым ғана емес, Қазақстаннан Ресейге шығатын халықаралық жүк тасымалының ауқымының артуына да септігін тигізеді. Бекен Әлирахым, Жандос Рахметуллин, Атырау облысы, хабар 24.